Облыс экология департаменті мен қалалық әкімдік бірігіп Еркінқала ауылдық округіндегі рұқсатсыз қоқыс орындарында тазарту жұмыстарын жүргізді. Биыл облыс бойынша қанша қоқыс алаңдары белгілі болды? Бейнематериалдан көріңіз. Республикалық ғарыш сапары арқылы көктен түсірілген фотосуреттен Атырау өңірінен 130 заңсыз қоқыс алаңы анықталған. Оның 128-і қалаға қарасты болса, екеуі Махамбет ауданында орналасқан. Бүгінде заңсыз тасталған қоқыстарды жинау қарқынды жүргізілуде. Оларды жинауға арнайы техникалар мен жұмысшылар жұмылдырылған. Жауапты мамандардың айтуынша, бұл қоқыстарды тастаушы тұрғындар. Сол себепті қаламызды таза ұстау үшін қоқыстарды арнайы полигондарға тастаған ләзім дейді. Облыстық әкімдікпен бірігіп бір жоспар бекіттік. Осы заңсыз орналасқан қоқыстардың орындарын тазалау. Қазір таңда сіздер көріп тұрғандай, қаланың әкімдігін осы өз күштерімен заңсыз орналасқан қоқыстардың бәрін шығарып жатыр. Осы рейдтік шаралар, осы нақты бәрі тазаланып болғанша біздің осындай жұмыстар жүргіземіз. Енді мынаны көріп тұрса, мына айдалаға, мына жерде арнайы енді қаланың ішіндегі бір контейнерге жеткізбей мусорларды тастайды қоқыстарды. Мына жерде арнайы өз көліктерімен біздің тұрғындарға шығарып жатқан. Соларға енді бір салым келіп тұр осындайға. Енді бір арнайы бізде спецполигонымыз бар. Осы қоқыстардың бәрі сол жерге шығарылса, өзі біздің қоршаған ортамызда таза болар еді. Өткен жылға шолу жасасақ, былтыр 645 заңсыз қоқыс үйінділері анықталған. Қоқыстарды жою үшін қала әкімдігі 108,8 миллион теңге қаражат бөлген. Осылайша 23 мың куб қоқыс шығарылып, 759 гектар жер толық тазартылды. Бұл бағытта енді биыл да жұмыстар атқарылуда. Департамент экологиямен бірігіп мерзімге екі жақты келісімге келіп, мерзімдер анықталып, биылға да 20 миллион теңге бөлініп, бүгінгі күні 128 орын анықталып, қазіргі күні мердігер конкурс жарияланып, мердігер анықталуда бұл жұмыстар атқаруға. Оған қарамастан қала әкімдігі өз күшімен 21 заңсыз үйінділерді тазартып қоқыс шығарылды. Мердігер анықталғаннан кейін қаланың орындары келісілген мерзімге сай тазартылатын болады, шығарылып қоқыстар толығымен. Заңсыз тасталған қоқыстарды жинауда жұмысшылар аянбай еңбек етуде. Аталған жұмысқа арнайы техникалар да жұмылдырылған. Жауапты мамандардың айтуынша, жиналған қоқыстар арнайы полигондарға жіберіледі. Нұрсұлтан Жексенбай, Айбек Қалымов, жаңалық қызметі.